12 мамыр халықаралық мейірбикелер күні айтулы дата қарсаңында Түркістан облыстық туберкулезге қарсы диспансерінің орта буында медицина қызметкерлері алғысқа бөленді. Мекеме басшылығы денсаулық сақтау саласының дамуына өзіндік үлесін қосып, адал еңбек еткен мейірбикелерге медаль тақты. Тағы бірқатарын алғыс хатпен марапаттады. Ұжым әкімшілігі қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын жіті назарда ұстап отырады. Диспансер басшылығы мерекеге орай 127 мейірбикеге 50 мың теңгеден сыйақы тағайындады. Тағы 6 ақ халаттыға табиғаты тамаша Бурабай шипажайына демалуға жолдама үлестірді. Орта бұнды мейірбикелердің атқарған тілектері орасан зор. Алғашқы дүниежүзілік Ұлытан соғысы, кейінгі дүниежүзілік соғысы, азаматтық соғысы, оның арасында болып жатқан әртүрлі апаттар, әртүрлі қиын жағдайларда осы барлық төтенше жағдайлардың барлығында әлемде болып жатқандар ішінде мейірбикелер өздерінің деңгейін, өзінің білімдерін, өздерінің 99% қыз келіншектер болғаннан кейін аналық сезімдігін білдіріп, көптеген адам азаматтарымызды осы қиын жағдайдан шығарып өздерінің септігін тигізді. Мерекелік шара барысында қызметкерлер өзара спорттық сайысқа түсіп, кіл мықтын анықтады. Айта кетейік, бүгінде облыстық туберкулезге қарсы диспансерде 380-ге жуық орта буынды медицина қызметкері бар. Олардың 77,5% түрлі санаттарға ие. Диспансерде 7 терапия бөлімі, хирургия, жансақтау, балалар және жасөспірімдер бөлімі жұмыс істейді. Гүлсанат Қалымырзақызы, Руслан Тілеуберді, Нұржан Ақжолов, Тұран Ньюс.